Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен мен, Зилер Ютуб арнасы. Достар, бүгін мен сендерге Ютубтан кетемін ба, әлде кетпеймін ба, соны айтатын боламын. Ал біз видеомызға кеттік. Бұл менің Ютуб каналым. Бұл Ютуб каналда біз сіздермен өте кереметтей жетістіктерге жеттік. Көп видеомызды көп қаралым жинап, осындай нәтижеге жетіп отырмыз. Бірақ мен осы каналды сатқалы тұрмын. Себебін айтсам, біріншіден, менде активность жоқ. Мен егер кино, бір нәрсе түсірсем ғана активность болады. Ал бұл екі киноны мен арабтардан алған болатынмын, сол үшін маған страйк та келуі мүмкін. Екіншіден, бұл арнада, білмеймін неге, видеолардың качествосы онша болмайды екен. Үшіншіден, осы активті, құлап бара жатқан активті көріп, менің өзімнің желанием да болмайды екен. Сол үшін бәріміз менің астындағы екінші арнама тіркелейік. Мен осы арнаны сатқанда көп ақшаға сатамын деп айта алмаймын. Бұл арна енді кімдікі болады? Бұл арна енді Шах Ютубтікі болады. Бәріміз давайте отписаться етпей, осы Шах Ютубты қолдап, осы арнаны дамыта беріңіздер. Сіздермен бірге болған мен, Диляр KZ. Бұл арнадағы менің бұл соңғы видеом. Бәріңіз сау болыңыздар, ендігі менің екінші арнамда кездескенше.